Орталық Азиядағы ең үлкен әрі заманауи экранмен жабдықталған Халық IMAX кинопарк 16 кинотеатрының ашылғанына бір жыл болды. Бұл кинопарк және Кинаплекс кинотеатрлар желісінің 19 жылдық жұмысының жемісі. Салтанатты шара кезінде көрерменге кинокомпанияның жаңа логотипі таныстырылды. Апорт Ист молындағы Халық IMAX кинопарк 16 кинотеатры былтыр қазанда ашылған. Мұндағы кинозалдардың біреге Халық IMAX. Заманауи технологиямен жабдықталған залда Орталық Азиядағы ең үлкен экран қойылған. Бейнемен дыбысы мүнсіз құрылғылар германиялық Сайн Прежек компаниясының өнімі. Бұл әлемдегі ең озық технология. Кинопарк компаниясымен серіктес болғанымызға 15 жылдан асты. Осы компанияны құрылған күннен бастап бақылап келе жатырмын. Мұндағы кинозалдар әлемдегі соңғы технологиямен жабдықталған. Сіздердің кинотеатр еуропалық кинозалдарына қарағанда ең заманауи және әдемі. Кинопарк және Кинаплекс желісі жаңа жобаларымен де таныстырды. Компания басшысы Алмаз Малдыбаевтың айтуынша, Шалғай өңірдің тұрғындары да сапалы кино көруге құқылы. Осы мақсатта алдағы жылы тағы 50-ден аса зал ашылмақ. Әзірге 7-і қолға алыныпты. Елімізде 451 кинозал болса, соның 151-і Кинопарк және Кинаплекс желісіне тиесілі. 2022 жылы Қазақстанда 38 кино шығарылған. 23-те 65 кино шығарылды. Қазір осы 24-ші жылы 100 шақты кино шығып жатыр, оның 70-і көрсетілді. Жылдың аяғына дейін тағы да 30 кино көрсетілу керек. Жылдан жылға 20-30%-ға кино түсірілу өсіп келе жатыр. Орталық Азиядағы ең үлкен кинозалдың бір жылдығы салтанатты түрде аталып өтті. Қонақтарға дастархан жайылып, музыкалық шоу бағдарламамен әрленді. Қонақтар Халық IMAX кинозалында Tiger Films компаниясы түсірген Парковщики фильмін тамашалады. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, 24 кезет, Алматыдан.